Bar mısızlar, bar mısızlar ağayın, hayırlı geç, körörmen kavım. Eferde mertebeli öner şov bağdarlaması. Keşir güzüşleri Nartay Saudanbekulu. Jäne Baljan Bidar. Biz adette teatrga barganda şımıldıktıñ artınan bir gajayıp kütömiz. Sol sıyqırdıñ barlığının bizge jetkizüşisi ol aktör. Айта кетейік, біздің жобада сол актерлар өнерін көрсетеді. Халыққа танылу мақсатында сіздерге бар мүмкіндіктерін паш етеді. Бұл жерде актерлар таласпайды, сайысқа түспейді, қосшып, бір сахнаны бөлісіп, иық тіресе өнер көрсетеді. Біздің үміткерлерге, біздің қатысушыларға, олардың өнеріне сараптама жасайтын сарапшылармен таныстыруда бастайық Балжан. Қазақстанның халық артисі, театр және кино режиссері, профессор Талғат Теменов. Түркиядан арнайы келген қонағымыз, түркі фильмдері мен сериалдарының продюсері Джихан Джан. Қошемет, ақын, мәртебелі өнер жобасының авторы Мақпал Мыса. Сонымен сарапшылармен танысып болдық. Келесі кезекте бүгінгі өнер додасында аянбай бар таланттарын паш етуге келген театр және кино актерлары Бейбарс Асқарбек. Лес көп болсын! Қошемет! Ал батырларым, оғландарым, hoş geldiñdir. Jürek lüpüldep, tize dirildep turgan şıgar. Sarapşılar men tanıstık. Endi kurmetti sarapşılar, sizler ruhsat etseñizder, kos azamatımızda ülken-ülken aytuulu kezeñder tur. Sol kezeñderge dayındalu üşin Baljan kurbularıñız sizlerdi sahna sırtına şıgarıp salat. İske sät deymiz. Kettik jigitter.
Ya birinci рет қатысып тұрмын. Осындай мәртебелі өнер деген енді бұл Қазақстанда бірінші рет болып тұр ғой, актерлардың арасында жарыс деген. Өте қызық өзімізге де. Бақсын айтып көріп отырдық. Алдайындыңыз ба? Дайындық жақсы. Дайындық қатты. Қатты дайындалып келдім. Қазір енді көре жатарсыздар өздеріңіз. Барын саламын енді. Әр театр актерінің жалпы өнерде қобалжу деген болу керек. Олсыз қобалжу болмаса, ол қалай дейді, әсері басқаша болады. Сонымен біз бірінші кезеңді бастаймыз. Ол әдеттегідей бір ән, бір спектакль. Қатысушылар әннің характерін ашуға, өзінің жан жүрегін сіздерге ұсынуға тиіс. Олай болса, Лес көп босынды қошемет пен сахнаға! Жарлы болса да айдар сөзге тілге бай, сөйлер сөзге келгенде Орынбордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйлетелім жалықпа, жарқа жақсы қалыққа, білгенің да айтпасаң тыңдар сөзің бар екен сіздің айтар халыққа. Айтарыңды анықта, аққу құстай шалықта, жақсы менен жаманды аудармалла бос өйтіп көп ішінді халықта. Молдабайдың ән едің, бұл сайғылы мән залзам, домбырамның сән едің. Алтын қалпақ чез тілпек қандар киген көз Кімдер әуіз болмаған мол абайдың сөзіне Ақ жібегі болмаса үйдің сәні келмейді Жұмыраулы болмаса шидің сәні келмейді Егескен жауын мұқаттайырдың сәні келмейді Қара жерден қар кетпей көкірай шалғын жер кетпей Жердің сәні келмейді Аққу ұшып қазғанбай көлдің сәні келмейді Қыз болсала жиылмай жырдың сәні келмейді Мол абайдың ән едің, мол абайдың ән едің Мұл сайғылы бән залзам домбырамның сәні едің Ой, Осы орындауынан кейін сен дәстүрленге жақын екенін байқап тұрмыз. Шын ба ол? Иә, жақын. Менің енді домбырамен ән салу менің ана айтады ғой, фишка деп айтады ғой. Фишкам болып тұр. А эстрадалық ән айта аласың ба? Эстрадалық айтамын. Бірақ енді дәстүрлі ән сияқты айта алмаймын. Мойындайын оны. Жаймай. Жақсы, түсінікті. Онда сарапшылардың бағасын тыңдайық. Көп рахмет. Әр істің бір сәні бар, әр қимылдың өзінше ырғағы бар, әні бар деген екен Сәкен Сейфуллин. Осы сөз дәл Лестің мына орындауына сай айтылған секілді. Өзінше бір мәнерде жүрекке жеткізіп орындады деп ойлаймын. Құрметті сарапшылар, пікірлеріңізді ортаға салсаңыздар. Шынын айтатын болсаң, бұл қазақ эстрада өнерінің
rap janrındağı alğaşkı әндердің бірі деуге болады. Ал енді мына әнді орындаған Илес бауырымыз өте бір жаны мен тәні мен эмоциясы мен темпераментін салып керемет айтты. Маған әннің көрі сол әнге деген жүрегін, жанын, бойындағы күш-қуатын барынша салған Илестің шеберлігі ұнады. Жарайсың Илес бауырым. Мақпал ханым, Молдабай жаңа ағамыз айтып өтті, тарихта болған кейіпкер. Кезінде байманаптар той жасағанда, той думанда Молдабайды арнай алдыртып, ән салдыртады екен. Ол жай ән емес, сонда ерекше харизм бар, юморы бар, сүйкімді халықтың алдында. Сонда жаңаға өзінің әзілге құрылған әнімен думандатып жібереді. Сол себепті де осы ән қанша жыл өтсе де, ғасыр өтсе де, біз сүйіп тыңдайтын және әншілерден осы әнді айтшы деп қолқалап сұрайтын ән. Елестің бұл әнді таңдап алып келгеніне риза болып отырым. Бұл өте қиын ән бір шетінен. Бұл дегеніңіз Елес жан жақты деген сөз. Тек қана ол актер емес, актердің ән салуы басқа, бірақ бұл жерде таза шынымен де әншілік қабілетінің жоғары екеніне көзім жетіп отыр. Елес, үлкен рахмет саған. Рахмет, Джиханбей. Елес, сахнада шоу жасады. Елес, сахнада әннен шоу көрсетті. Домбыраны игеру жағынан да, дене қозғалысы мен мимика тұрғысынан да керемет шоу болды. Соның бәрін актерлік шеберлікпен тұздықтап, әнмен жеткізуі өте әсерлі болды. Неше октава екенін білмеймін, бірақ дауысы шырқыраған сайын өзі де биіктей берді. Маған өте қатты ұнады, керемет әсер алдым. Жол ашық болсын. Рахмет. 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 Олай болса, келесі әнді орындайтын Бейбар сахнада. Ертең ерте таңертең тағы жұмыс, тағы жұмыс, тағы жұмыс. Күнде күнде бұндай көрес, бұндай көрес, бұндай көрес. Ертең ерте таңертең тағы жұмыс, тағы жұмыс, тағы жұмыс. Ұйқым қанбай басым төрт бұрыш, басым төрт бұрыш, басым төрт бұрыш. Шырыл оятады күнде, ұйқы жоқ түнде де мүлде менде. Ұйқалғым келеді кейде, ей жұмыстан, ей, ей, бұл жұмыстан, бұл жұмыстан. Бүгін менде демалыс, демалыс, демалыс. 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 Ұйқым дейтін күн алыс, күн алыс, күн алыс. Достарыммен жиналыс, жиналыс, жиналыс. Бүгін менде демалыс, демалыс, демалыс. Бүгін мені мазалама, ертең кешігіп келсем мені жазалама, басы жазалама, сұрақтарың кеше қайда болдың деп қазбалама. Сене маза бар ма, сене маза бар, сене маза бар ма? Демалысым шексенбі, онсыз да бірақ күн. Не болды алдың ғой сен, мен астынан сұрақтың. Дүйсенбіден сенбіге жұмыс істеу оңай маны, кеше мен демалдым, а чо болмай маны? Шырыл оятады күнде, ұйқы жоқ түнде де мүлде менде. Демалғым келеді кейде, ей жұмыстан, ей, ей, бұл жұмыстан, бұл жұмыстан. Бәді тұқташ, бүгін қай күн? Сұз болтаға не? Бүгін мен
demans, demans, demans. Bugün bende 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 demans, demans, demans. Jumus dittim kınaz, kınaz, kınaz. Dostlar men jinaz, jinaz, jinaz. Bugün bende demans, demans, demalız. Mazalama meni. Şarşıdım, men şarşıdım. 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 Бибарыс қобалжыған жоқсың ба? Өйткені билеп тұрып ән айту ол өте-өте қиын нәрсе. Жоқ, енді қобалжу әрқашанда болады, бірақ енді өз деңгейінде. Мен байқаумша, бұл сенің авторлығың, иә? Иә, авторлығым әлі ешқай жерде шықпаған. Енді ғана бұйырса, осы жобаға алып келдім. Сіздер көрген Бибарыс ұлдарыңыз өте жан-жақты екенін байқаған боларсыздар. Бибарыс ендеше сарапшылардың пікірін тыңдайық. Мінекей, Бейбарыс та өзінің әнін ортаға салды. Мен бүгін демалам ба, жоқ па деген тамаша ән екен. Құрметті сарапшылар, пікірлеріңізді ортаға салыңыздар. Бейбарыс ініміз бүгінгі заманауи кезеңде өзі сөзін жазып, өзі билеп, өзі ән шығарып, әріптестермен бірге сахнадағы биін қойғаны маған өте бір жақсы әсер қалдырды. Өйткені, Бейбарыстың бойындағы тойымсыздық, творчествоға, өнерге деген өзінің қалайда бір биікке көтерілсем деген талпынысы маған өте жақсы, жақсы әдемі әсерге қалдырды. Себебі осындай тынымсыз таланттар ғана биікке жетеді. Осындай өз-өзіне қашанда көңіл тоймайтын әртістер ең жоғарғы биікке самғайтына мен сенем. Рахмет. Көп рахмет. Мақпал ханым, сіз не айтасыз? Жаңа ағамыз айтып өтті. Әнді де шығару оңай емес, оған да жүрек керек. Өзінің жастығына тән албырттық пен өзінің осы бір жұлдызы жарқыраған сәттерінде қосымша ән өнерінде айналысып жүрген, осындай шығармашылықпен айналысып жүрген Бибарысқа ерекше риза болып отырмын. Рахмет. Тамаша, тамаша. Жихан бей. Бейбарыс. Бейбарыстың әні жақсы шықты. Әр пьесаға шығарса, авторлығы екен. Қайтетсе, хит болайын деп тұр. Тек сахнаға шыққанда, қасына екі жігіттің орнына қыздар ала шыққанда жарасымдырақ болар еді. Ән таңдауы жақсы. Сахнаны жақсы игерді. Актерлігі мен әншілігі үйлесіп ақтар. Өте жақсы. Жол ашық болсын. Рахмет. Рахмет, Джейхан бей. Рахмет, сарапшылар. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Моно спектакль. Бұл жалғыз актердің монологтық қойылымы. Монолог актер үшін театрдың ең қиын және ең қызықты түрі. Келесі кезеңде біздің актерлар үшін монолог қойылымын ұсыну қиынға соқпас деп ойлаймыз. Олай болса, бірінші қатысушымыз Лес Көпбосынды қошеметпен сахнаға! Thank you.
çağırındı. Astar tadı bizden yerde jayla kiş kaytaday oy el kaytkan jayla Уа жасаған. Ендігі көрсетпегенің осы мед. Бұл ақыры ма? Әлде тағы бар ма маған арнаған азабың? Тым құрмаса, мазақтамай азаптасаң етті. Неден жастым? Біреуге қиянат етіп жамандық еткен күнім болып бет. Басқа білмесе де, өзің аян еді ғой. Ат жалын тартып мінгелі қыр соңымнан қалмадың. Бір бәтимамды аз сынғандай, жаңа көрген аяулы ұрқиямды она кеттің суық көріңе сүйреп. Артымнан ерген, көзімнің қарашығындай алтынай бергенімді тағы жұттың ажал оғымен бірақ түйреп. Неден ғана, неден ғана маған дегенде қомақай болып кеттің. Жүйрігімді бір әкетесің, жүйрігімді бір әкетесің. Жолымнан, сүйгенімді бір әкетесің қолымнан. Серік достарымды қағасың оңымнан, солымнан. Ағайынды жау қылып, аталасты арас қып, қоңсыласты тұшпан етіп салып қойдың соңынан. Неден ғана менің алдымнан өңкей бір ішуге жарамас лай су, өткел бермес терең, сүрлеу түспес жымқыл шыға береді. Таңдайыма, таңдайыма ән ғана мен зарда қосып берген екенсің. Көкірегіме, көкірегіме күй ғана мен удар аластырып берген екенсің. Одан да керең сақау етіп неге жаратпадың? Сұлудың түсін жақсының атын атамай, қанатты азат тірлікті жырламай жүре беретін. Неге ғана дүмпілез, топас, қатыгез етіп жаратпадың? Нәзікті үзіп, түзуді сындырып, жұрттың көз жасынан сусын ішіп, қайғы қасіретіне шекпен пішіп, шен тағып жүре беретін. Неге ғана, неге ғана кешші миғыла, кешші миғыла етіп жаратпадың? Ақты қара, қараны ақ деп, құйрықты жал деп, адамды мал деп, бүгінің мен ертеңімді, күнім мен түнімді айырмай жүре беретін. Неге ғана, неге ғана жынды нақұрыс етіп жаратпадың? Жақсы мен жаманды, қатты мен жұмсақты айырмай жүре беретін. Неге ғана, неге ғана сүйретіп жараттың? Сүйретерің бар. Құнымды түсіріп беретер заманыңды, кесе көлденің алдымнан неге тарттың? Неге жараттың, о Құдай? Неге жараттың? Уа, қақты қала, сенің бар ұсқының жаратылсың осы ма? Пендеңдің кеудесіне жан, зердесіне ақыл берерде,
ғұмыр бойы кешер қайғы мен қасіретті, маңдайынан арылмас сорды, көкірегінен айықпас шерді өмір бақи шегелеп ақ берген екенсің. Жоқ, шебер құдай, сен шебер екенсің. Шебер құдай, шебер екенсің. Ақан сері монологын оқыған Лесті ортамызға шақырайық. Лес, көңілкейін қалай? Көңілкей жақсы. Образың керемет болып тұр, нағы серлердей кезіндегі. Жалпы өзің көңілінен шықты ма? Бүгінгі монолог көңілімнен енді өтірік айтпай қойын бір 100% шықты деп айта алмаймын. Өйткені бұл Ақан серінің монологының, бұл ең соңғы Аханның қартайған бір 60-ға, 65-ке кеп қалған шағындағы монологы ғой. Сондықтан ол монологты оқу өте қиынның қиыны. Сондықтан енді шамамның келгенше оқып шықтым, тырыстым. Бірақ енді бағасын енді бере жатар көрермен өзі. Иә, олай болса сарапшының бағасын көрейікші. Тамаша қойылым болды. Халық арасында Сәкен Сері атанып кеткен Сәкен Жүнісов атамыздың өзінің бабасы Ақан Сері жайлы жазған дүниесінен монологысында. Құрметті сарапшылар, сіздерге қалай әсер етті? Пікірлеріңізді тыңдайық. Ұлы дарын, талант, композитор ақын Ақан Серінің монологы. Оны жазған Ақан Серіні жазған Сәкен Сері Жүніс. Ал енді мына Лес Көпмүсінов Әзірбайжан Мәмбетов атындағы театрдың актері екен. Мен өзім ойлаймын, мына мәртебелі өнер хабарында егер біз қазақ еліне, қазақ халқына осындай мәртебелі театр өнерінің, кино өнерінің жастарын, таланттарын
tanıtıp atatın bolsaq, osunday xabarda osı İles bauırımız sekilde alğa koyan armanından kaytpaytın, kalay da soğan jetuge tırısatın, enbek kor kaytpaytın aktörler kerek sekilde. Osı şerde İles'tin kateleskeninden jasağanı köp, kobalşıganın istegeni köp, bir jaksı aktör kere jatkan sekilde jaksı oyda kaldım. Köp rahmet, Mağbal hanım, siz ne aytasız? Ахан Сердей, мынау қазақтың рухани мәдени дәуірінің басында тұрған балуан шолақ секілді, Жаяу Мұса, Иман Жүсіп осындай біздің жарық жұлдыздарымыз аспанымызды жарқыратып тұрған секілді. Сол кезеңнен сыр шертіп тұрған мәңгілікті жасап кеткен осындай әндер біздің байлығымыз екенін түсінеміз. Бүгін осы монологты әнмен әрлеп жеткізген Лестің өнеріне сүйсініп, қызығып қарап отырмын. Леске көп рахмет, өнерде жолың ақ болсын. Мәртебелі өнерде өнер көрсеткен біздің Лестің де мәртебесі өсе берсін деймін өнерде. Рахмет. Жақсы, жақсы. Жиһан бей, сіздің пікіріңізді тыңдайық. Рет, Лес. Лестің дайындығы өте жақсы. Ұзындау монолог болды. Актерлігін жақсы аша білді. Өзісін сүйетіні байқалып тұр. Дайындығынан, киген киімінен, домбыра шертуінен, сахнаны толық пайдалануынан кәсібилік көрінеді. Актерлік шеберлігі талантты, айқын, жол ашық болсын. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет пікірлеріңізге. Келесі қатысушымыз тағатсыздана сахна сыртында күтіп тұр. Олай болса, қошемет пен Бейбарысты ортаға шақырамыз. Фаштер, фаштер. Фаштер! Эй, фаштер! Көрсетем мен сендерге, сон фаштер! Көрсетем мен сендерге! Фаштер! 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 Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, он, он бір, он екі, он үш, төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз. Жүрма. Я, жүрма оқ. Жүрма. Ана жерде 17 мың, мұнда 120. Бәшіттер көрсетем. 17 мың. Мұнда 120, анда 17 мың. 17 мыңға 120-ны қосқанда, 17 мыңға 120-ны қосқанда, 18. Жарайт. Ертен біреуге қостыртып алам. Я, ертен біреуге қостыртып алам. Я, фашист біткен. Фашист біткен. Олар мен ақылсыз санап жүр. Олардың ойыншамына мен жандамын. Олар маған неге үйленбейсің дейді. Эй, үйленсең бала туасың. Оны өсіресің. Ал ол балан кеудесін андай оқ десіп жатыр! Сонда не? Үйленбеуіміз керек пе? Бала тумауымыз керек пе дейді? Эй! Бірінші, соғысты өлтіру керек. Соғысты. Содан соң бала. Е, содан соң бала. Фашист біткен. Фашист біткен. Көп болса, 10 мың. Әр кетсе 15 мың шығар. Е, ал менде 17 мың оқ бар.
17000 mana yerde o 120 o Фәштер 15000 мында 17000 сонда мен қалғанын істеймін оны құрбекер аспанға туға болмайды ғой иә оны құрбекер аспанға туға болмайды не істесем болады иә таптым таптым мен фәштердің бәрін қырып болған соң оларға дорбамды көрсетіп ей оңбаған фәштер мына дорбаны көрдіңдер ме Bunun içinde senler tamsanıp soratın kampiç atkan yok. Bunun içinde senlerden jenlerinde tozakka jiberetin oq jatır. Endi bastarın köteretin bolsandar, kırıp salam berindi. Osılay adam, fäştel, körsetem men senlerge. Соғыс жылдарын бейнелеп берген Бейбарысты қарсы алайық. Бейбарыс ортамызға келе ғой. Нағыз соғыстан келген образ болып тұрсың ғой. Терлеп, тепшіп. Енді оқыған монологың жайлы айтшы. Бұл Демесін деген кейіпкерім өте мейірімді. Сонда бірақ психологиялық рөл. Ол соғысқа барған. Соғысқа барып контузия алып, содан бір жарақаттанып, психологиялық ауытқуы бар. Бірақ одан бүкіл ауыл қорқады. Бірақ ол мейірімге толы, жүрегі сондай мейірімді адам. Тұр осын деп болса да. Жақсы сарапшыларға құлақ түрейік, не дейді екен? Қазақ әдебиетіне, қазақ мәдениетіне соғыстың үлкен әсері болды. Қаншама адам өзінің ең жақын деген адамынан айырылды. Соғыс зардабы тимеген қазақта үй кем де кем. Дулат Исабеков атамыздың тыныштық күзетшісі. Сіздерге қалай әсер етті? Пікірлеріңізді айтсаңыздар. Талғат аға, соғыс тақырыбына жазылған үлкен шығармалардың бірі мына Шыңғыс Айтматовтың бетпе-бет повесі. Мұнда Сейденің образы көрсетілген соғыстан қашқан күйеуінің онымен сөйлесуі, оған дейтін махаббаты, қимастығы бәрі көрсетіледі. Алайда осы тақырыпты орыстың жазушысы Валентин Распутин «Живи и помни» деп те жазды. Жаңылмасам сол Шыңғыс Айтматовтан кейінгі жазылған дүние мемлекеттік сыйлыққа ма, Лениндік сыйлыққа ма ие болды. Осылардың бәрі Соғыс пен бейбітшіліктің ажырамас темаларының бірі. Дулат Исабеков мына шығармасын жазғанылы бері талай уақыт өтті. Жаңылыспастан 40-45 жылын жазылған дүние. Бұл Гогольдің жындының жазғандарына жаңағы келетін болмаса корольдердегі сайқымазақ Шуттың образына келетін осы жынды арқылы осы Есер соғ арқылы үлкен философияға жетелейтін тыныштық пен соғыстың бейбітшілік пен арпалысқан зұлматтың араласқанын көрсететін дүние мына Бейбарыс әніміз соны көрсетуге тырысты маған ұнаған оның киген костюмі қолындағы реквизиті Тыныштық күзетшісінің ауыл емес, алашты, қала берді әлемді, өзінің жаман күпейкесімен қорғаштап сақтағысы келетін үлкен образ. Соған талпыныс бар, ұмтылыс бар. Мен Бейбарыс ініме ризамын, жолың болсын, жарқыным дегім келеді. Мақпал ханым? Тағы да, терең шығарма тағы да көркем туынды Дулат Исабеков ағамыздың осы бір шығармасына сахнада қойылып келе жатқанына біраз уақыт болса да әлі өзектілігін жоймайтын тарихи тақырып. Енді соғыс кезіндегі бүкіл әкелеріміз, ағаларымыз, бауырларымыз
kan maydanga attangan kезде ауылдагы бала шагага ие болуп калган аналар, жас келинчектер осылардын кыйындыгын, ауыртпалыгын мойындарына арткан ауыр жүктүн азабын сезинген Демесиндин монологу. Биз Демесинди көрө алдык. Бул актёрдун шеберлиги. Реквизиты да, кийими де, колуна устаган мылтыгы да, оқтары да жаңағы дорбаға түйілген. Әр қайсы сөйлеп жатты. Ең бастысы сарапшыларды сендіре білді. Сарапшыларды ғана емес, мен көрерменді де сендіре білді деп ойлаймын. Экранның артында отырған осы бағдарламаны көріп отырған жастар әсіресе осы бір тарихи жылдарға сапар шекті. Мүмкін қызық болса, Дулат Исабековтың осы шығармасын қайталап бір оқитын шығар. Бейбарысқа сәттілік. Жақсы өнер көрсетті. Монолог өзі бір ауыр тақырып. Ең бастысы біз сезіне білдік, түсіне білдік, өткенге оралдық, бүгінге салауат айттық. Рахмет. Джихан бей, пікіріңізді ортаға салыңыз. Бейбарыс, sahneye çok güzel giriş yaptı. Бейбарыстың кіріспесі жақсы болды. Ол да үлкен дайындықпен келгені көрініп тұр. Қасындағы жұмы да жақсы. Бірақ соғыс кезіндегі ашулы жауынгерді ойнағанда, соңына дейін тым қатты тыныс алғаны артықтау болғандай. Соңына қарай сәл азайтса дұрыс болар еді. Сахнаны өте жақсы және толықтай пайдаланды. Ama sahneyi çok iyi kullandı. Sättilik dileyim. Tebrikler, yol açık olsun. Başarılar. Rahmet. Rahmet. Tamaşa. Rahmet. Rahmet. Kurmetli sarapçılar, sizlerge algıs bildiremiz. Al biz, habarımızda odan ara jalgastıramız. Mine osılay biz, poeziya patşalığı kezengine de kelip jettik. Bul kezengde kos aktörümüz, özdör tañdap belgen, tañdaulı poeziyaların. Өлең жолдарын ұсынбақ. Әдеттегідей, бірінші болып, лес көп болсын сахнада. Сенесіз бе? Сенесіз бе? Сағындым сізді көрмей. Үмітім мен күйгіштім үзді көрдей. Сізді әйтеуір жаныма жақын тұтам. Бәлкім жақсы көрерсіз. Күзді мендей. Мен білмеймін. Сезімді кештік нендей. Бірақ бізге бір бақыт кеш біткендей. Сағынуға, сүйеуге бола мекен үнін өзін адамның естіп көрмей. Сізді көрдім. Бірақ қашан? Болған іске болда істе кінәртпасам. Жаныңызда жүргендей сезінемін. Жаныңызда не болам? Жырақтасам. Білесіз бе? Білесіз бе, сіз сирі хат жазасыз. Содан менде жиелеп сәт мазасыз. Ауыр ойдан қаламын арыла алмай, ал сіз ше. Тап тазасыз. Бүгін жаңбыр. Бүгін жаңбыр мейлі аспан төксін жасын. Жалғыздықтай жалғанда жоқ сырласым. Неге екенін білмеймін сіз дегенде, кешірімшіл әйтеуір, кекшіл басым. Кекшіл басым.
Қалқаман Сариннің өлеңін нақышына келтіріп орындаған Лес. Лес ортамызға келе ғой. Қандай образ керемет. Ой, рахмет. Лес, енді осы поэзияңды қайтадан оқып берші. Сенесіз бе? Сенесіз бе сағындым сізді көрмей. Үмітіммен күй кештім сізді көрде. Сізді әйтеуір жаныма жақын тұтам. Бәлкім жақсы көрерсіз күзді менде. Бүгін жаңбыр, бел аспан төксін жасын. Жалғыздықтай жалған да жоқ сырласын. Неге екенін білмеймін сіз дегенде, кешірімшіл әйтеуір кекшіл басым. Керемет, керемет. Көріңіздер, Лес ұлдарыңыз қандай талантты әнші де. Поэзияны қалай оқыды? Неге сен бұл поэзияны таңдадың? Поэзия оқуға жақынсың ба? Поэзия оқуға, яғни өте жақынмын. Әсіресе маған негізі күздің атмосферасы қатты ұнайды. Керемет бір шабыт сыйлайтын сондай бір шабыт беретін мезгіл. Мезгіл. Сол себепті мен осы Қалқаман ағаның Күзгі хат деген өлеңін оқып, әдейі соған жапырақтап кеңпегім ғой. Сол образда керемет образ дайындалғаны көрініп тұр. Ендеше сарапшылар бағасын тыңдайық. Ақын болсаң, алмас бол тайпалмаған, сен айт, менің ойымды айта алмаған деп ағиық ақын Мұхаң айтқандай, ақынның айта алмаған ойларын Лес тап басып жеткізе білген секілді. Құрметті сарапшылар, Лестің оқыған өлеңіне баға беріп жіберсеңіздер. Әдетте қызды сұлуға теңеп жатады ғой. Бұл өлең сұлу өлең. Қазақ өлеңіндегі жұлдызы жарқыраған Ғалым Жайлыбай, Серік Ақсұңқарұлы, Бауыржан Жақып сияқты ағаларымыздың ізін жалғап келе жатқан Қалқаман Сарин, жаңа ғана Лес оқыған әдемі өлең, әсіресе осы күз кезінде бір ерекше сый тарту болды. Әдемі күздегі көңіл күй, махаббат, гүл, қызға дегеннің кәрлік, бәрі әдемі сыршыл үнмен өрілді. Лес ақын жандыма деп қалдым. Рахмет. Тамаша, Жиханбей. Лес. Лестің оқыған поэзиясы алдыңғы өнерлермен салыстырғанда түсінкілеу болған сияқты. Өлеңде де әрекет, характер күтіп едім. Бірақ таңдауы осы өлеңге түскен екен. Сендерді. Өнер үстем болсын. Рахмет. Талғат аға? Осы мәртебелі өнер жобасындағы ең керемет оқылған өлең сенікі десем өтірік болады. Ең жаманы десем оған сенбе, өсе бер. Рахмет, рахмет. Мінекей сахна сыртында тұрған Лес, сіздердің айтқан ғибратты ойларыңызды ойына түйіп, келесі жолы бір үлкен мастер-класстан өткендей дайындалып келеді деген ойдамыз. Олай болса поэзия патшалығын одан әрі жалғастырамыз. Келесі кезекте Бей Барс! Сен жыладың жігітім. Көп көрдім деп тұрмыстың тапшылығын, қайтпады деп жұрт кеткен жақсылығын. Сен жыладың. Бір қатты соққа алдым деп, бақытсыз болып қалдым деп. Жа, жарар, өткен күн оралар ма? Қарау керек бауырым саған алға, басыңдағы бөрікпе орамал ма? Бөрік болса ауыз тез басқа күйге. Көз жасыңды көрсетпе жас сәбиге. Көз жасыңды көрсетпе сұранамын. Әй, жігіт, сен маған ұнамадың. Ерлік пен ездіктің жолы қатар екеуінің арасы бір ағадым. Көз жасыңды көрсетпе сұранамын. Көтергені басыңды. Күніңді босқа өткізбедің. Тағдырың неге сыр айтты саған? Өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? Кім айтты саған тұлпарды сүрінбейді деп, асауды мінілмейді деп, ақ көйлек кірлемейді деп,
Kara eşki müjgen ağaç kaytadan güldemeydi dep. Kim aytsa? Jurttun bär meyirban araylı dep. Jurttun bär şındıkты kalaydı dep. Biyikti ardaqtaydı dep. Asıldı korlatpaydı dep. Kıynalıp beker. Kıynalıp beker alandadın au. Oyındı şıgar örske. Özün ayt şıgalamdamın au. Jeñüdün bär jeñis pe? Jigitke arman jetkizip pe de öz sorun özü jeñbese ömürdün barlıq sätsizdikleri baxtsızdık emes endişe. Мұхтар Шахан ағамыздың жігерлендіру өлеңін оқыдың. Өзің көңілден шықты ма? Асық кеткен сияқты. Жалпы өлеңді оқитын бір қабілетің бар ма? Мен өз басым әлі дайын емес сияқты. Өйткені оған хат, жүрек керек, түсіну керек, көп әлі ізденістік қажет. Мен содан кейін көбінесе мен поэзияларға барамаймын. Дегенмен поэзиядан алыс болсаң да, жаман болған жоқ, керемет, өз деңгейінде орындап шықтың. Енді сарапшылардың пікірін тыңдайық. Асарти бэнд, көп рахмет, музыкалық сүйемелдеуге алғысымыз шексіз. Поэзия әлем құбылыстарының жиынтығы деген сөз бар. Менің ойымша, актер оқыған өлеңді әр тыңдарман өз ойынан, өз жүрегінің сүзгісінен өткізе білуі тиіс. Бейбарыс ұсынған тамаша өлең сіздерге қалай әсер етті? Пікірлеріңізді тыңдасақ. 70-ші жылдың басында Төлеген Айбергеновтен кейін сонымен Үзеңгілес, сонымен қатарлас Мұхтар Шаханов ағамыз қазақ поэзиясына, қазақ әдебиетіне ақ боз ат пен арғын шапқылап кірді. Мұхаң басқа ақындарға қарағанда ерекшелігі ол өзі композитор, әрі есе, баллада, аңыз, ертегі секілді дүниелерді өзінің поэзиясына арқау қыла келді. Мұхаңның бойында отырардың отты ыстығы, эмоция бар, темперамент бар. Мұхаңның бойында жалын бар. Мұхаңның өлең оққанын көрсең, арқасы ұстаған чоң ақынды көресің. Сондықтан да Мұхаң, біздің Мұхтар Шаханов ағамыз, олар Шыңғыс Айтматовпен дос бола білді. Ол дипломатия саласында да көп қызмет етті. Қазақстан мен қазақ пен қырғыздың достығына алтын көпір салған азаматтың бірі осы Мұхаң. Сондықтан Мұхаңның шығармалары біздің жастарымызға, біздің әртістерімізге, өнер сүйер қауымға, әдебиет сүйер қауымға талай-талай азық болатынына мен өз басым сенемін. Мына бүгінгі бейбарыс бауырымыз, әріптесіміз осы Мұхаңды, осы Мұхтар Шахановты алған екен, оқып тұрған өлеңінен кіріздеу болмаса, мына жері дұрыс-бұрыс деп айтқан артықшылық болар. Себебі бейбарыс өзінің шамасы келгенше осы өлеңді барымен айтты. Музыкамен көркемдей білді. Тіпті тұрған тұрысында, киген костюмінде де сыншылардың, біздердің алдымызда емес, ұлы Мұхтардың алдында, Шахановтың алдында осынды ізеттілікпен, ұялшақтықпен, тектілікпен, тәртіптілікпен тұрған секілді көрінді. Сондықтан бейбарыс інімізге жолың болсын бейбарыс бауырым деп айтқым келеді. Мақпал ханым. Ақындардың ішінде отты, рухты өлеңдерімен бағаланып жүрген және дараланып жүрген есімі аталғанда рухы естілетін ақын ол Мұхтар Шаханов ағамыз. Әсіресе осы өлеңі жастардың арасында көп оқылады, жігіттердің арасында да көп оқылады. Бейбарыстың өзінің әрбір актердің қоржынында қаншама өлеңдер болады, солардың ішінде осы өлеңнің болғанына қуанып отырмын. Рахмет, бейбарыс өзінің нақышында әдемі жеткізе білді.
Өлімге деген әркімнің бар таласы. Осы бір көріністің дәлелін көрдік, сезіндік. Бейбарысқа ақ жол тілеймін. Рахмет. Жиһан бей. Бейбарыс. Бейбарыс. Пырыл-пырыл. Жалпы қазақ өнеріне не бір жас таланттар қосылып жатқанына куәміз. Осы бағдарламаны режиссерлер көрсе екен деймін. Көріп шын таланттарды әрі қарай тұғырларына қондырса екен. Бейбарыстың өлең оқуына келсек, әсерлі болды. Сахнаны толық пайдаланбағанымен, поэзиядағы сезім бізге жетіп жатты. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Құрметті сарапшылар, сіздерге зор алғыс. Енді бізде айтулы-айтулы екі ақ кезең қалды. Соның күрделісі һәм сәл қиындауы ол импровизация. Актерлік өнер шаңырақ болса, сол шаңырақты көтеріп тіреп тұрған уықтардың бірі ол сахналық импровизация. Сахналық импровизация кезеңінде қос актерға ешкім күтпеген бір тосын жағдай ұсынылады. Сол ситуациядан қос актерымыз қалай шығалар екен, оны бәріміз бірге тамашалайтын боламыз. Олай болса, Лес пен Бейбарысты қошемет пен ортаға! Мен импровизацияны бастамас бұрын Леске таң қалып тұрмын. Әр шығысына әр түрлі киім. Қатты дайындалып келдім. Өте дұрыс. Дайындық деген осындай болу керек. Киім ауыстырып келсем болады. Жоқ. Осылай тұрғаның дұрыс. Хотя бы киіммен алайын деген ғой. Құрметті менің бауырларым, інілерім, әріптестерім. Сахналық импровизация. Талабы мынандай. Сіздерге бір тосын жай ұсынылады. Сол жағдайдан шыға білу керек. Жайда бәдік сөздерден аулақ болайық, мәдениетті түрде бір актерлық ой ұшқынын көрсетсек. Сіздерге берілетін тапсырманы тіпті мен де білмеймін, қазір ашып көрейін. Сіз кастинг өткізгелі отырған режиссерсіз. Жарайды, осы жерде мэтр отыр ғой қазақ киносының. Талғат Теменовсіз, бірақ асығызсыз. Бірақ мына баланы өзіңіз шақырып қойған, сағат 5-те келді. Бұл келді, бірақ сіз 5:30-да кетуіңіз керек. Сен бар мүмкіндігіңді көрсетуің керек. Жақсы. Ең қызық жері, бендтің сүйемелдеуімен мұна сахнадағы түс өзгерген кезде сіздер рөлмен ауысасыздар. Содан кейін ол өзінің шегіне жеткен кезде құлақтарыңыз менде болсын, мен сахна сыртынан сіздерге тағы да қосымша бір-екі тапсырма берем. Дайынсыздар ма? Дайынсыз. Олай болса, іске сәт, сахнада қос саңлақ. Тық-тық-тық-тық-тық-тық. Ей, болса шей, сен күтіп отырым ба, қайда? Қалай-қалай-қалай. Бол тез, давай. Актер іздеп жүрсіздер ғой, кастингке, иә? Иә. Мен кепірім, дайым. Біз былай қара. Жақсы. Біз фильм түсіріп отырмыз, кино. Ол біздің киномыз Горилла жөнінде. Горилла? Кинг-Конг. Міне? Қазақша. Трагедия, трагедия, Кинг-Конг. Бәлкім комедия болу мүмкін. Комедия? Комедия, дауысы қандай болады оның? Ит жасау керек па? Хатико түсіреміз, хатико. Мұңлы. Ит. Дауысы қандай болады? Қалай, қалай? Бәлкім комедия болу мүмкін ол хатико. Беріңші, беріңші. Маймыл болшы, маймыл. Маймыл? Маймыл. Жындан, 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 жындан. Қатты кеудең дұр, кеудең ауырта жыладың, жыладың. Жылқы болшы, жылқы, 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 жылқы. Текті, текті жылқы, текті жылқы, текті жылқы. Текті жылқы.
Тұрсы қандай, тұрсы. Түф, түф, түф. Қайда жүрсің, бош, бош, тез кеш. Кімсің, кімсің? Ат салбадың ба, ат сал дедіңіз ғой. Атты ма? Иә. Сал, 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 тез, тез, атты. Шауып келеді қанат. Бәйгедегі ат. Бәйгедегі атты көрсет. Жақсы, жақсы. Итті, итті көрсет, итті. Настроен шоқ ит. Настроен шоқ ит. Бір баласы өлген. Мұңлы, қайғырып атыр. Жылап атыр. Все, все. Динозавр, динозавр. Динозавр. Мастикасы күштендей. Жүгіріп жүреді. Қатты жүгіреді. Сал, сал, сал. Нәйқы, мұны жақы. Болды, болды. Сен дым таңғалдырамай тұрсың. Кен олаңыз. Жоқ, басқа не бар, мен таңғалдыратын бір. Өнерім бар, мастер, айтшы. Таңғалдыратын? Басқа бір дұрыс бір өнер бар ма айтшы соны? Киноға, театрға дым қатысы жоқ өнерім бар. Қандай? Битбокс деген. Қойш? Иә. Көрсет. Осы керек қой маған. Өттің. Рахмет. Тобасы сонда кинода кімді ойнаймын? Итті ойнайсың. Елес. Елес, сен полиция қызметкерісің, ал Бейбарыс сен көлік жүргізушісің. Бірақ сенің жүргізуші куәлігіңнің уақыты өтіп кеткен. Бір қызығы, полиция сені тоқтатпаған, сен полицияны өзің тоқтатып, неге мерзімі өтіп кеткен деп мазасын алып жатсың. Ассалаумалейкум аға. Аға, келесіз бе? Бір сұрағым бар. Өзің шықсай, мен бармаймын ғой. Аға, шықтамай. Қызметкер келмей ма? Қазір. Бәсе? Жол полициясы Махмуд Қашқари. Иә, аға, мен бір сұрағым бар еді. Менің куәлігім, міне қараңыз. Бейбарыс Асқарбеков. Датасын қараңызшы. Датасы? Датасы 2021 деп тұр. Иә. Өтіп кеткен. Қалай өтіп кеткен? Білмеймін ғой. Сіздер қайда қарап жүрсіздер? Документке сен жауап бермесең, мен қалай жауап беремін? Өзің былай барып тексермедің ба? Жоқ, аға, енді сіз ба жолға қарайтын? Иә, мен. Иә, жол ережесін сақтайтын, қадағалайтын. Нана. Аға, қараңызшы, мен документімде қандай болып тұр? Иә, не болды, Нана? Қарасаңызшы, дұрыстап. Елес, көп болсын. 21-ші жыл. Қазір 23-ші жыл. Өтіп кеткен. Қайда қарап жүрсіздер? Қайда қарап жүрсіздер? Осыны тексеру керек қой. Сіздер заңмен жұмыс істейтін адамсыздар. Неге ұстамайсыздар? Осындайларды жазалау керек, штраф салу керек, айыппұл салу керек. Қайда қарап жүрсіз? Не істеп жүрсіз? Кешіріңіз. Мен көліктен шыға аласыз ба? Жоқ, шыға алмаймын. Сіз келіңіз, менде камера тұр, жазулы. Жоқ, дұрыс қой, жазулы тұр ғой. Сіздің қараңыз, 21-ші жылы срогыңыз өтіп кеткен. Өтіп кеткен. Сіз көлік жүргізушісіз. Елес, сен испандық тореадорсың. Бейбарыс бұқа, бірақ аса мейірімді бұқа. Үй! Ой! Тез, тез! Шаршадым. Эй! Шаршағаныз? Шаршағаныз. Өзің кел. Бірақ рет. Өзің келші. Бармай. Мына жерге. Жай өтіп кетейін, ә? Мына жерге. Жай өтейін, ә? Жақында ол. Бір шаг істейш. Былай ұсташы, былай ұсташы, былай, былай, былай ұсташы. Өтіп кетем қазынан. Тұрру! Мені! Тұрру! Дай, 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 дай. Ай, молодец. Тағы бір рет. Тағы? Тұрру! Тұрру! Өзің жақсы көретіндей қызыл түс. Тұрру! Былай өтсем болмайды, ә? Қалай өтсең деп өтші. Тұрру! Ай, молодец. Бірің әже, бірің жастығы есіне түсіп желіккен шал қария. Әй, кемпір дейім. Ау! Менің кемпірің бедің? Иә. Дейді ғой, білмеймін. Сен ұқсамай тұрсың менің кемпіріме. Сен кемпірің қандай еді?
Менің кемпірім мен келген кезде, бетімнен сүйетін еді. Бетімнен? Иә. Не онда? Немене? Сақалың өскен бе? Тағы бір сүйін. Балдай. Балда. Не істеп жүрсің, қайдан келдің? Рахмет! Бұдан ары кинауға өзімдікке дәрдім қарамақ. Бейбарс, және Ілес. Өткенде бір сарапшымыз айтып еді, актер деген сөз актер көктерден шыққан шығар деп. Мінекей, осы актерымыз жандарын жеп, актер көктерге түсті, терлеріңізді сүртіп, ақырғы кезеңге дайындала беруге рұқсат. Қошемет пен сахна сыртына шығарып саламыз. Біздің жігіттеріміз ақтер, көктер боп келе жатыр. Жігіттер, қиын кезең артта. Қалайсыңдар, импровизацияны көңілдерінен шықты ма? Білмейміз, енді сырттан қалай болғанын, бірақ өзімізге енді. Маған енді ұнады, өйткені мен Бейбарысты бұрыннан білемін. Біз бұрын бір театрда істегенбіз, қазір де істейміз. Партнерлық, чувствасы жақсы. Партнерға это керек нәрсе. Мен Бейбарыс дегенде қатты ойындаған жоқпын. Жақсы болды деп ойлаймын. Яғни екеуің бір спектакльде ойнап жүрсіңдер, қандай керемет достықтары үлкен сахнада да жалғасып жатыр. Олай болса сарапшылардың пікірін тыңдап көрейік. Сахналық импровизация. Көп созбайын. Не айтасыздар? Мақпал ханым? Жақсылап бір күліп алдық. Бұл бағдарламаның бір ерекшелігі осы театр сахнасында өнер көрсетіп жүрген жастарды танытып жатырмыз, жастар танылып жатыр. Өнері жаңағы бес аспап дейміз ғой. Осы сахналық импровизация оларға түк қиындық болмады. Дегенмен кейбір тапсырмалар керісінше орындап жерді өздерінің жаңағы ойларына, фантазияларына салып, маған ұнады. Бәрекелді. Жиған бей. İki yetenekli oyuncu, aktör. Yakı talantlı aktör. Eles ve... Eles ben Bibars. Bir arkadaş. Doğaçlamayı iyi İmprovizasyaları jaksı şıktı. Bazı yerlerde koptular ama... Arasında üzülüp kapjatkanı men sonun jina bülgördü. Jaksı bitirdi. Ağusuları sattı boldu. Элестің комедияға да жақын екенін көрдік. Екеуі де сәтті өнер көрсетті. Рахмет. Рахмет. Көп рахмет сізге. Менің бір жақыным Америкадан келе жатқан кезде 12 сағат па, 14 сағат па ұшып келіп Амстердамда тоқтаған екен. Сол кезде Жапонияның 20-30 баласы бәрі телефондарын тастай қалып, ана 9-10-11 жасар балалардың барлығы кітап оқуға отырыпты. Осы кезде Қазақстаннан, Ресейден, Белоруссиядан келген басқа балалардың барлығы бутербродтарын жеп, суларын ішіп, тек қана телефонда отырды дейді. Яғни бүгінгі заманда әсіресе кеңес шинелінен шыққан елдердегі үлкен бір дерт ол кітаппен достасқанды ұмытқандығы. Мына импровизация деп айтайын деп отырғанымыздың барлығы осы актердің кітап оқиды ма, оқымайды ма, егер телефон көрсе қайда отыратын барлығы көріп тұрады. Осы екі актер арқылы мен Қазақстандағы барлық әне бауырларыма, қарындастарыма айтқым келеді. Талантты, дарынды актер болам десең, кітап оқы деп. Қазақ сахнасындағы мен білетін екі үлкен ұл актер болды. Оның бірі Қасым Жәкібаев, екіншісі ұлы Нұрмахан Жантұрин еді. Әсіресе Нұрмахан ағамыздың оқымайтын кітабы болмайтын. Мен сіздерге соны тілер едім. Рахмет. Рахмет пікірлеріңізге. Әлбетте сіздің Талғат аға өз биігіңізден, кең көкжиегіңізден айтқан сөздеріңіз
ağıl parasatlı oldarımız oylarına bir tüyüp alıp, mindetti türde onu iske asırat degen ümitimiz var. Sonumen, sahnalık improvizasyada özünün meresine jetti. Bizde akırgı kezen, obrazlar oyuna. Eğer katsuşlarımız dayım bolsa, les köp posındı koşemet ben ortağa! Les köp posın! Tağı da bir kiyim ağıstırıp belgen kezde men dəl osı jerde öz ürə almay qaldım. Ürə almay qaldınız ba? Jaqsa. Biles, axırğı kezeng, bul da oñay kezeng emes. Mına ekrandan sizge mineki mätin berildi. Bul jerde ertede orman patşası Arslan Toğaydın qalıñ bedelinde uyqtap jatat. Közüñ jete ma, joq jaqındaysız ba? Ya, jet tur, jet tur. Bir çıkan oynaqtap üstünün jorgalap jürgen sezet. Arslan uyqısından ızalanıp oyan çıkan ıstap alıp öltürmek istep oqıy beresiz. Jaqsı. Bıraq ortasında men sizge tapsırmalar berem, soğan say kubultasız. Siz kımızga sılqıya toyıp alğan kızu aqınsız bastanız. Ertede orman patşası Arslan Toğaydın kalın bedelinde ұйықтап жатады. Ағы шәкін. Бір тышқан ойнақтап, үстінде жорғалап жүріп, жүргенін сезіпті. Арыстан ұйқысынан ызаланып оянып, тышқанды ұстап алып өлтірмекші болғанда тышқан жалбарынып. Жүзге келген қария айналдыңыз. Ай, тақсыр деп, мені өлтірмеші. Бір жолға кешіре көріңіз. Bir günü bende bir kızı bende şararımın depti. Altı jasar balasız. Arslan, onun sözüne külüp, sen özün kışkantay bir tışkansın, menin kanday kızımetime jaramaksın dep, janı aşıp tışkandı koya beripti. Tışkan baygız oyun kuanıp, Arslan dosım dep, jügürüp oynap kete beripti. Siz sahnadağı balerinasız. Künderdin, kününde Arslan oynaqtap jürüp, Аңшылардың құрған тұзағына түсіп қалыпты. Бәйгенің атында шауып келе жатырсыз. Шар құрып, тыпырлап, ақырын бағырып, жатса да тұзақтан құтылып алмады. Соғыстасыз, барлаудасыз, барлаудасыз, барлаудасыз. Сол жерден. Бір өтіп бара жатқан тышқан Арсланның болғанын көріп, қасына келіп қарап тұрса, сонда Арслан тышқанға қарап. Лажың бар ма? Бұған қалар депті. Өте ұялшақ қызсыз. Тышқан? Дереу, тістерімен тұзақтың чептерін кеміріп, қиып кеп, жіберіп, арстанды... Өтірік жылап отырсыз. Тұшқал арстаға. Мен кішкетайсың, деп мән бермепті. Міне, сен бір ажалдан... Алып қалдым деп ойба. Қош емеп, лес көп болсын. Сахна сыртындағы достарыңыз, мына лесті көбірек қинаңызшы деп еді. Менің дәтім шыдама деп жерге аунаттым, жатқыздым. Көп рахмет. Өзің көңіліңнен шықты деп ойлайсың ба? Білмеймін енді. Сарапшылар жиі жетесің. Сарапшылар айта жатыр. Рахмет. Сахна сыртына бара берсең болады. Қош емет. Әлестің өзі де келіп қалды. Әлес барыңды салған сияқтысың ғой.
Айтпаңыз, қатты қинады. Қайсы кейіпкер саған қиын болды? Негіз маған өзімнің табиғатыма ең жақын емес образ ол қыздың образы. Иә, қысылғаннан қыз болды деген сияқты мен жаным. Қызды қалай ойнап шыққанын өзім де білмей қалдым. Ішінде маған енді Ілес бұл жоба нағыз өзінің актерлік шеберлігіңді көрсететін жоба. Сондықтан бүгінгі жобада өзіңді тек керемет талант жағынан көрсеттің деп ойлаймыз. Саған сәттілік. Ілес, ендеше сарапшылар тыңдап көрейік. Мына Ілес бауырымыздың ойынына қарап отырып мен бір жағынан түсіндім, бір жағынан риза болдым, бір жағынан бүгінгі қазақ өнерінің айдынына қосылып атқан кемелердің, қосылып жатқан қайықтардың барына тәнті болдым. Рахмет. Ілес бауырыма айтар едім. Ілес, қазақ өнері шапқан бәйгеде сен де ілесіп жүр. Сендей азаматтар көп болсын дегім келеді. Бәрекелді, атын да тегін де қосып, өйтпесе тәкең тәкең болама. Мақпал ханым. Лес, шынымен де нағыз актер екен. Пластикасы бар, сәрекеті бар. Образға енгендегі сұмдық енді мына шеберлік. Мен таңғалдырып отыр, қызықтырып отыр. Лес, енді түріне қарағанда бір көрген адам онсыз да оның өнер адам екенін, актер екенін біліп қоятын шығар. Жалпы шаш қоюы, келбеті, мынау өзіне ұстауы бірден шығармашылықтың адам екені көрінеді. Жаңа бекер айтқан жоқ, Ақын жан осы жігіт мүмкін өлеңде жазуы мүмкін деп ойлап отырмын. Ән айтуы қандай, өлең оқуы қандай. Енді осы кезеңде тіптен жарқырай түсті Лес. Леске сондай риза болып отырмын. Өнерде жолы болсын. Бұл жігіттің алар асуы көп екен. Рахмет. Рахмет, Мақпал ханым. Жихан бей. Біз бұл... Бұл жанр абсурдты комедия деп аталады. Ең қызық бөлімдердің бірі. Актерлердің жан жақты талантын көрсететін, образға ену шеберлігін паш ететін бөлім. Лестің образдан образға өтеуі жақсы болды. Жалпы Лестің драмада да, комедияда да мықтылығын, әншілігінің деңгейін көрдік. Болашағы өте жарқын. Дайындығы мен жауапкершілігі өте жоғары. Ән бөлімге арнайы киіммен келуінің өзі көпті байқатады. Бейбарыс та солай. Жол ашық болсын. Рахмет. Yol açık olsun. Рахмет сізге. Қадірлі сарапшылар, сәл сабыр етсеңіздер, енді алдымызда жалғыз ғана номер қалды. Ол Бейбарс образдар ойынында қандай өнер көрсетеді екен? Қошемет пен ортаға! Жаңа өзіңіз көрдіңіз, Ілесті мына жерде шама келгенше илеуге тырыстық. Ол енді негізінде арнайы тапсырма Талғат аға. Осы қойылымның екінші режиссері Әли Бидахмет деген өзінің құрдасы, досы. Сол маған ақырын құлағыма сыбырлап, ана Ілесті барынша алнатып кинаңызшы деп кеткен. Енді екінші режиссердің сөзін жерге тастай алмадым. Ең қызығы, Әли Бидахмет дәл осы Бейбарыстың да досы. Олай болса дайын шығарсың, ә? Талапты білесің. Иә. Yeah. Сіз зообақта арыстанға тамақ берем деп жүрген кезде сыртыңыздан біреу жауап кетті, арыстан ұйықтап жатыр. Оқыңыз. Ерте-ерте-ертеде орман патшасы арыстан тоқайдың. Арыстан оянды. Сізге ақырын қарады. Қалың беделінде ұйықтап жатады. Дәл тұмсығыңыздың алдына келді. Бір тышқан ойнақтап үстінен жоғарылап бұрылды да ініне кіріп кетті. Жоғарылап. Сіз әріпті енді үйреніп жүрген оқушысыз. Мен ба. Ой. О, үй, қы. Үй, қы.
Uykusu, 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 na, na, uykusundan ızalanıp, o, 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 ya, ya, o, ya, o, ya, o, ya, o, ya, a, ı, p, o, ya, nıp. Siz Nurlan Espanovsınız. Oyanıp tışkan tışkan demekşi aldında men samsa jedim özbekski bir dastarhanından sül jerde tışkanın etini salıpta. Siz Ruska avtobus konduktorusuz. Arslan onun sözünden gülüp sen özün kişkentay bir tışkansın. Sen tışkansın. Ya, menin kanday da bir keles ayaldama bazar. Tursunbek Kabatov'tan rolünde. Kızmetime jaramaksızsın deyip jan aşıp tışkandı koya beride. Siz işi ötüp etken pingvinsiz. Tışkan. Baygıs kuanıp arslan dosum deyip şükürüp 9 metrelik kağa aynaldınız piton. Sol yerden öte bara jatkan tışkan arslanın kısa. Bul halin görüp kasına gelip karap tursa sonda arslan tışkanga karap. Habar telearnasının jañalıktar jürgüzüşüsü bolup kettiniz. Bugün tañerten lajın bar ma buğan kalar depti. Arslandı tuzaktan kutkarıptı. Ya tışkan sizde operatör küldürüp tur. Tışkan arslanga meni kişkentay meni kişkentaysın depti. Dep men bermeuşi edin. Aktör Beybar. Beybars, bir gana kemşilik gördüm. Ol tek gana senin boyunda kemşilik emes. Ol küllü kazak jastarının kemşiligi. Mana telefon degen bäleket közdü jep bitken eken. Mana jerdegi dünyanı körmeytin jağdayga jetip biz. Sonduktan Talgat ağamnın bağanağa aytkan gıbratın eske alıp, köbürük taza ovada alıska köz jiberip, mana bäleden kutulayıkşa. Talganın barlığı tamaşa. Öz-özüngdü retke keltirip, soñğı saltanatta tabıstauğa dayındala berseñ bolat. Koşemetpen şığarıp salamız. Rahmet. Beybars! Situasiyadan sätte şığıp kele jatkan Beybars. Beybars kele koy, köñil küyiñ joq sıyaqtı koy. Joq, köñil küyiñ bolganda joq, barlığı tamaşa, men moyındayım. Kişkene közüm dürüst görmedi de. Mätinleri dürüst istemeye soğan kişkene yiyin, anday ne istep, pauzalar ıstap kaldım. Bırak bär oydağıday bär keremet. Emin de sen öz önerinde barınşa tırsın, körsettin, bırak älde de sen işinde ülken talanttar, önerin bar ekenine kümänim jok. Endişe sarapşılar tında körekşi. Bol balanda kattırak kinauım kerek edi, bırak özü terşeng bal eken, odan arman şomıldırmayın dedim. Talgat ağa söz sizde. Beybars'tan mına Mambetov teatrına kelgenine, sonda eñbek etkenine öz basım riza bolup oturmın. Azekeñin atındağı ulu süretkerdiñ atındağı teatrdiñ bolğanı bul öte kuptarlık närse jäne zañdılıktıñ jalğası ispetti. Endi osı teatrda darında jastar istep kele jatır eken, Beybars'ta алдындагы өнөр көрсөткөн элес те көп басылууда булардын барлыгы да колунан иш келетин дарынды талантты жаштар экен. Азекеңнин атындагы театрдын эки дарыны да мага өтө бир жакшы асер калтырды. Буларга тек гана талаптарыңа нур жаусун дегим гана келет. Рахмет Талгат ага, курметті Мақпал ханым. Азербайжан Мамбетов атындагы театрдын қос актеры алдымызда өнер көрсетіп кеткен Лес, міне өзінің құрдасы десек болады, иә, замандасы, әріптесі,
Бейбарыс та осы кезеңде өзінің тапқырлығын көрсетті, бар мүмкіншілігімен өнер көрсетті. Енді Лестен бір ерекшелігі Бейбарыстың өзінің осы кезеңде көрсеткен шешімдері сол заманауи өріліп жатты. Ал енді Молдабайдың әнін орындаған Лесте сол бір ұлттық құндылықтың бір тамыры жатса, енді Молдабайда сол өз заманында әніне жөтелін қосқан ғой. Сол сияқты Бейбарыста қалыс қалмай, өз заманына тән жаңа не деп атаймыз бұл жанрды. Алдында өнер көрсетіп кетті сахналық импровизацияда. Неше түрлі аспаптың өнін келтірді бұл үлкен өнер негізі. Қазір де бағаланып жүрген көптің көңілінен шығу әсіресе жастарға ұнайтын өнер. Сондықтан Бейбарыс үлкен рольдерді ойнасын, Бейбарыстың өнері ары қарай дами берсін, самғай берсін дегім келеді. Қос актерға да ерекше алғысым зор. Рахмет, жігіттер. Рахмет, рахмет, Мақпал ханым. Жихан бей. Бейбарыс. Бейбарыс маған өте ұнады. Зейінді, ақылды актер. Алған білімі сапалы екені байқалады. Сахнадағы энергетикасы күшті. Көрінменге сезіліп тұрады. Бізде түріктерде қазақ еркек деген ұғым бар. Нағыз ер мінезді. Ұстына мықты ер адам дегенді білдіреді. Сондай характерді жақсы ойнай алады. Ән айтуы ерекше ұнады. Таңдаған әні өте жақсы болды. Жалпы айтсам, екеуіде нағыз жүйрік. Қазір екеуіне тағы бір шабыңдар десе де тайсалайын деп тұрған жоқ. Екеуіде сен тұр мен атайын деген жас таланттар екен. Жолдар ашық болсын. Рахмет. Сізге де зор рахмет. Құрметті сарапшылар, сонымен біздің бүгінгі хабарымыз өзінің логикалық аяғына жеткен секілді. Экраннан алыстамаңыздар. Актер мен образ бірігіп бір тұтас әлемге айналғанда ғана өз жемісін береді. Нағыз актер ғана сахнада өмір сүре біліп, өнердің құдіретін сезіндіре алады. Құрметті телекөрермен, құрметті сарапшылар, біздің хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Бүгінгі бағдарламада бар өнерлерін салып, сіздерді тамсандыруға, сіздерді таңғалдыруға тырысқан Бейбарыс пен Лесті қошемет пен ортаға! Шашасына шаң жұқтырмай келген қос сәйгүлік секілді сіздер. Рахмет, Бейбарыс, Лес, біздің өкше басар інілеріміз сіздер. Үлкен сахнада сіздерді үлкен жетістіктер күтіп тұрғаны аян. Соған талмай, шалдықпай жетуді нәсіп етсін. Мәртебелі өнерге келіп, өнерлеріңізді паш еткендеріңізге зор алғыс білдіре отырып, хабар агенттігі атынан және осы жобаның атынан мынандай естелік сыйлықты табыс еткіміз келеді. Құтты болсын жігіттер. Өнерлеріңіз биіктей берсін. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық. Ешкім бізді шүкісіп жоқ бірақ.